Алатырау облысында жалған кәсіпкерлікпен күрес шаралары күшейтілді. Соның арқасында жыл басынан бері 30 қылмыс әшкере болған. Ол өткен жылмен салыстырғанда 10 есеге көп деген мамандар көлеңкелі экономикада айналымда жүрген ақшалар ел экономикасына шығын келтіріп отырғанын айтады. Осыған орай мемлекеттік кірістер комитеті арнайы жүйе жасақтап, қалған жалған кәсіпкерлік нысандарын анықтауға барын салып жатыр. Яғни ол тәсіл жүзеге асатын болса, басқа біреудің атына тіркелген қомақты қаржы капиталы бар, бірақ салық төлемеген штаттағы жұмысшылары аз мекемелердегі арнайы мәліметтер базасы арқылы тез анықтауға болады. Бірақ ол үшін қолданыстағы заңдарға өзгертулер мен толықтырулар енгізу қажет, дейді мамандар. Необходимо именно законодательно урегулировать. Мұндай заң бұзушылықтарды бір ғана қылмыстық құқықтық шаралар арқылы тиямыз деуге болмайды. Менің ойымша нақты ереже қажет. Мәселен, екінші деңгейлі банктердің қолма-қол ақшамен есеп айырысу жүйесіне шектеу немесе реттеулер қажет. Заңды тұлғамен жұмыс кезінде қолма-қол ақша көлемін азайту арқылы салық төлеуден жалтару, бюджет қаржысын жымқыру фактілерін жедел анықтауға мүмкіндік береді. Бұл әрине сыбайлас жемқорлықпен түбегейлі күрес жүргізу ісінде де тиімді болмақ.